Армысыздар, қадырменді қалайық. Жетінші арна эфирінде жар-жар телеклубы. Қашанда әдептен аспаған үй бала бойжеткенмен, ер жүректі жігіттің отау құрып, үй болуын көру баршамыздың арманымыз. Жар-жар телеклубының басты мақсаты – көрікті қыз бөрікті ұл өсіріп отырған ата-ананың ізгарманын іске асырып, қуанышқа бөлу. Жалынатқан жастарды бір-бірімен таныстырып, оларды қауыштыру. Бағдарламаның жүргізушісі мен Данагүл Темірсұлтанова, ал кейіпкерлерге ақыл айтып пікірлесіп отыратын ене Гүлнәр Жақыпова, және де бағыт-бағдар беретін астролог Гүлназ Шәріпова. Олай болса, бүгінгі басты кейіпкерімізбен таныстырайық. Экранға назар аударамыз. Ануар Егізбайұлы, жасы 28-де, жұлдызы Тоқты, Алматы қаласының тумасы, руы Қоңырат, мамандығы экономист. Бос уақытында табиғат аясында кітап оқығанды ұнатады. Болашақ жарының әдемі, сыпайы, қарапайым болғанын қалайды. Құрметті көрермендер, бәріміз қошеметпен басты кейіпкер Ануарды студияға шақырайық. Саламатсыз ба, Ануар? Саламатсыз. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Өзіңіз туралы кішкене тоқталып айтып кетсеңіз. Мен Алматы қаласында туып өстім. Жасым 28-де. Жұмыс бар, мен газда істеймін, кастрамыз ғазда. Кім болып? Жанды. Кім болып, қызметіңіз қандай? Контролер болып істеймін. Контролер болып істейсіз. Қасында... Досыңызбен келіп отырсыз? Досыңыз келіп, аты Бағлан. Ал, Ануар, енді қандай қыздарды іздеп келдіңіз біздің студияға? Өзіме ұқсайтын, мінез маған өзіме сәйкес келетін, сыпайы, әдемі қыз, сұлу қызды іздеп келді. Сізге ұқсайтын болғанда түр жағынан да ұқсау керек па? Жоқ, мінез жағынан. Мінез жағынан. А сіздің мінезіңіз қандай? Мінезім жақсы. Салмақтысыз, иә? Иә, бір салмақты, өз-өзімізді білетін. Сіз ертең сонда анаңызбен бірге тұрасыз ғой? Иә, анаңыз бірге тұрам. Келін өзі қолында болса дейді. Өзіңіздің тұратын үйлеріңіз бар ғой, бірге тұрасыздар ма аналар, анаңызбен? Иә, анаңмен бірге өзіміз тұрамыз жаңағы. Келінде сол бізбен бірге тұрса дейміз. Мінезіне келетін болсақ, мінезі жақсы, бұлай. Бірақ енді аздап кішкене қырсықтау несі бар. Қырсық мінезі бар. Бірақ енді мінезі тез ұмытады, тез сөйлесіп, адаммен бірден араласып кетеді. Тіл табысып кетеді дейсіз. Тіл табысып кетеді. Қырсығып қалғанда кішкене қызып, былай төбелеске қалай? Төбелескенді өзіне тиіскенді. Болды тұрады. Қондырмайды дейсіз. Қондырмайды дейсіз де қалай. Ал енді олай болса, Ануар, сізді көп күттірмейік. Өздердің бағын сынауға келген алғашқы аруымызбен таныс болыңыздар. Экранға қараймыз. Арай Үлжетқызы, жасы 25-де, жұлдызы Таразы, туған жері Жамбыл облысы, мамандығы экономист. Сабырлы, салмақты, қазақтың қарапайым, бойы ұзын азаматымен танысқысы келеді. Сәлематсыз ба, Арай? Сәлематсыз. Қош келдіңіз. Рахмет. Кіммен келіп отырсыз? Өзім дос қызымен келіп отырмын. Арай, енді жаңағы сіздің жасыңыз 25-те. Не істейсіз? Қандай жұмыс атқарасыз? Мен өзім ИП-ім бар. ИП. Индивидуальный предприниматель. Сол өзім, өз-өзімен емін. Сонда немен шұғылданасыз? Частный предприниматель. Свой бизнес. А өзіңіздің жеке? Иә. Жеке кәсіпкер. Немен айналсыз? Сувенирный изделие. Осы мына 25-ке келгенше, былай өміріңізді айтып берсеңіз, өзіңіздің жеке басыңыздағы. Қандай жігіттер сөз салды сізге? Несімен ұнамады олар? Мен жігіттер, бірақ көп. Иә. Әрбірінің өзінің пікірлері бар, әрбірінің өзінің нелері бар, бірақ ұнағанмен енді өзімнің бақытын таппаған шығармын осы уақытқа дейін. Күні осы уақытқа дейін енді жұмыс деп келатырмын енді, бірақ жасым енді неғаның кейін. Сіздің жасыңыз қазір кәдімгі, сіз өзіңізді кәрімін деп есептемеңіз, жоқ. Сіз кәдімгі қазір өзіңіз ақыл тоқтатып, енді міне тұрмыс құратын кәдімгі шақта тұрсыз, бабында тұрсыз, былайша айтқанда. Былай жігіттердің қандай мінезін, қандай қылығын кешірмес едіңіз? Былайша айтқанда измена дейді ғой. Егер жаңағы опасыздық жасап кетсе. Опасыздық жасаса. Сатқындық дейсіз ғой. Сатқындық жасаса, ол кешірілмейтін зат деп ойлаймын. Кешірілмейтін зат деп ойлайсыз ба? Егер де мысалы да жігіт өзіңді, мысалы, сүйіп тұрса, ол
бір қателік жасақ қойса, келіп сізден кешірім сұрап жатса, аяғыңызға жығылып, еркек басымен, сіз сонда кешірмей қоясыз ба? Мен ойымша, енді бұл өмірде айтады, енді жақсы көретіндер бір-бірлерін сүйсе, олар бәрін кешіреді. Енді мен енді өз жарымды енді жақсы көрсем, мүмкін кешіретін шығармын. А сіз қалай ойлайсыз, енді сіз әлі жассыз ғой, әлі тұрмыс құрған жоқсыз, білмейтінде шығарсыз. Бірақ сіздің өзіңіздің бір пікіріңіз, ойыңыз болу керек қой. Сіз қалай ойлайсыз, ер азамат үйленгеннен кейін неге солға кетіп қалады? Не себеп болады екен оған? Қалай ойлайсыз, сіздің пікіріңіз жеке? Мен пікірім ол әйел адам қателігінен кетеді деп ойлаймын. Ол үшін... Ондай қандай қателік жіберген сонда әйел адам? Қателіктер енді... Бірнеше қателіктер болады енді, білмеймін енді. Енді күйеуіне дұрыс мүмкін көңіл бөлмей қалатын шығар. Балаларға, жұмысқа, үй шаруашылығына араласып кетіп. Иә. Кейде мысалға, енді жасыратыны жоқ, әйелдер жұмыстан шаршап келетті, жаңа бала шағасымен, отбасымен айналысып кетті, жаңағы өзінің жолдасына тиесілі өзінің жаңағыдай қажет уақытын көңілін бөлмей жатады көп жерде. Мүмкін содан кейін шығар. Мүмкін содан болар шығар. Жалғыз сұрағаннан кейін ер азаматтың қанша айтқанмен олар еркектің аты еркек қой. Сондықтан оны да ескеру керек. Ал енді құрбысынан сұрайық. Сіздің мінезіңіз туралы сұрағым келіп отыр. Айтып беріңізші бір екі үш сөзбен. Арайдың мінезін туралы. Жақсы жақтарын және де өзіне мүмкін бір жағымсыз мінездері бар шығар. Өзіне жараспайтын. Жақсы жақтарын айтайын. Енді Арай өз таңдауын біледі. Өзінің қалай қадам басу керек екен ойланып басады қадамын. Сосын әр нәрсені ойлап жасайды. Сосын қателік жасауға тырыспайды. Арай, негіз енді бизнес жасау қазіргі заманда оның үстіне қыз балаға оңай емес қой. Қанша уақытыңызды бөлесіз дегендей, оған қанша жауапкершілік болу керек. Енді сіздің ойыңызша болашақ өмірде, егер сіздің осы бизнесіңіз дұрыс жүріп жатса, болашақ жарыңызды өзіңіз асырауға дайынсыз ба? Әлде ер адамның өзі тауып, өзі асырау керек деп ойлайсыз ба? Мен ойымша, еркек адам еркек болған соң, ол жануяны асырау керек. Әйел адам ол істейді, ол өз үшін істейді. Ал еркек адам ол жануяны, ол Құранда да жазылған, жануяны бағу үшін жұмыс істейді. Ол міндет оны. Ал әйел адам жұмыс істейін өз үшін жұмыс істейді. Мен сөйтіп ойлаймын. Өз үшін болғанда сонда өзінің керек жатына керектігіне жарата ма? Енді әр қалай ғой енді, бірақ мәселе әйел адам асырауда емес, көмегінше көмектеседі әйел адам, бірақ әйел адам өзін күте білу керек. Өзін не тапқан таянған салондарға барып лақтырып кету керек деген сияқты ма? Адам өзін жақсы көрсе бәрін істейді ғой. Дұрыс. Ал енді сіз қазір мысалы айталық өзіңіздің тапқан таянғаныңыз тек қана өзіңізге жұмсайсыз ба, әлде көмектесетін қарасатын адамдарыңыз бар ма? Иә, жануяма көмектесем. Мамаңызға? Иә, анама, әкеме көмектесем. Сұрақтарыңыз бар ма қоятын? Анар? Жоқ. Мен сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Иә, қойыңыз. Енді өзіңіз жаңа жеке бизнесіңіз бар екен. Енді жеке бизнесіңіз болып, сіз мен досыммен қосылып жатсаңыз, қалған жерге тұра аласыз ба? Мен мысалы айтқан тауларға, басқа қалаларда, басқа жерге барып тұрамыз десе, сіз не айтар едіңіз оған? Ол мүмкін. Мәселе ол кәсіпкерлік әрбір жерде бастауға болады. Әрбір қалада. Кәсіпкеріңіз бірге алып кетесіз ғой сонда? Жоқ, бұл жерде де қалады, бәр жерде, барлық қалада кәсіпкерлікті жүргізуге болады менің ойымша. Сіз өзіңіз сол ойлайсыз ғой, кәсіпкер жүргізе аламын дейсіз? Жүргізе аламын, әрбір жерде. Сіз өзіңіз қыз адамды өзіңіз қалай елестейсіз, өзіңіздің арманыңыздағы қызды қалай елестейсіз? Өзіңізге қандай көрініс келеді қызда? Болашақ жарыңызды деп отыр. Қалай көрініс? Сүйген қызыңыз қандай болу керек деп отыр? Мінезі өзіме құсайтын, анамды сыйлайтын, үйде кешкісін келгенде тамақ дайын болып, киім түктеп, таңертең жұмысқа жіберетіндей. Киім таза болса болды, сөйтіп. Қарным тоқ, киімім таза, анамды сыйласа болды деп отыр. Өте биік емес талабы. Байқап отырсыз ба? Ол қолыңыздан келетін шығар енді, егер сізді таңдап жатса. Ол күнделікті жұмыс қой. Енемен тұруға қалайсыз, анасымен тұруға? Көп қыздар қаламайды, анасымен тұрмайын, бөлек бөлек шығайық деп. Бірге тұрамыз деп. Енемен тұруға қалай қарайсыз? Енді білмеймін енді,
Енді арада бір испытание сұрақ болу керек қой, бір жыл ма алтай ма тұру керек қой. Әрбір жануарда мен ойымша бірінші екі жар бір-бірлерін танып, бөлек тұрған дұрыс деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болмаса, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымызды қояйық. Қыздар, 40 серкеш деген бар. Ол туралы не білесіздер? 40 серкеш. Білмедім, естімедім. Ұзатылған қыз, жаңағы бірнеше жылдан кейін, ол баяғы салт дәстүрімізде, жаңағы балалы болғаннан кейін өзінің төркіндетіп барады. Сол кезде өзінің әкесі оған мал атайды. Соны 40 серкеш дейді. Жақсы қыздар, рахмет. Бөлмелеріңізге бара беріңіздер. Әнуар ұнады ма? Мұнады өзі салмақты, сабырлы жігіт сияқты. Мен ойымша ол жаны есін ойлайтын адам. Құрметті көрермендер, бас екеу болмай, мал екеу болмайды дейді біздің дана халқымыз. Егерде өмірден өз жартыңызды тапқыңыз келсе, болашағыңыздың қадамын бірге басатын жар іздесеңіз, жас ерекшеліктеріңізге қарамастан біздің жар-жар телеклубына келіп қатысыңыздар. Біздің байланыс телефондарымыз 8-701-125-93-51, 8-777-686-30-16. Келіңіздер, күтеміз. Ал Гүлнәр ханым, арай қызымыз туралы не айтасыз? Арай қызымыз өте керемет жақсы қыз. Осы өмірге бейімделген, өзі ер азаматтың орнына азамат болып қалған адам екені көрініп ақ тұр. Ал Гүлназ ханым, сіз қалай ойлайсыз? Мінезі қандай, қандай мінездеме бересіз? Жалпы бір-біріне жұлдыздары қарсы ма? Негізі Гүлназ ханымның айтып отқан сөзінің жаны бар. Өйткені келіп отқан бірінші кейіпкер қызымыз Тараз белгісінде дүниеге келген екен. Өзі Таразға тән сұлулық бар бойында, ішкі сыртқы жан сұлулығын да көріп отырмыз. Оның үстіне жаңа айтып кеткендей, өз-өзіне бекім сенімді, болашағына сенімді, аяғына тұрған, кез келген істен қорықпайтын, сондай бір керемет жақсы кейіпкер келіп отыр. Жұлдыз жағынан. Ал енді дос не дер екен? Сіз қалай ойлайсыз? Енді қыздың сыр келбетіне баса өте тамаша, сұлу, жақсы қыз екен. Бірақ аздап кішкене өзімшілдеу екен, өзімдікі болса, өзімдікі, енді өзім бәрін істесем дегендей сондай. Өзің сондай мінез, өзің талабын бірінші қояды. Ал енді сіз қалай ойлайсыз, Әнуар? Сіз не айтасыз? Енді досым айтқанына келсем. Талабыма келмейді, өз талабымен, өз несімен жүрсе ғана айтады. Өзінен істе ғана жүрем деп ойлайды. Сізге бірінші, сіздің талабыңыздан шығу керек, сіздің жаңағы айтқаныңызды бірінші екетпе орындау керек, солай ғой? Өзінікі екінші планда тұру керек деген сияқты. Кім білет, ондай қыздарымыз бар шығар, көрейік, асықпайық. Құрметті көрермендер, олай болса екінші аруымызбен таныс болыңыздар. Экранға қарайық. Анар Бейсенғалиқызы, жасы 25-те, жұлдызы Тауешкі, туған жері Жамбыл облысы, руы Дулат, мамандығы ветеринар, ақылды, ер мінезді, бойы ұзын, мінезі ашық, өз сөзінде тұратын азаматпен танысқысы келеді. Сәлематсыз ба, Анар? Сәлематсыз. Қош келдіңіз. Танысып отырайық, кіммен келіп отырсыз? Құрбыммен. Ұлжалғаспен. Құрбыңызбен келіп отырсыз. Ал, Анар, өзіңіздің жаңа, сіз Жамбыл облысында туып өстіңіз. Қызметіңіз қандай? Ветеринариялық санитария. Аха. Қай жерде жұмыс жасайсыз? Сол мамандық бойынша. Осы Алматыда. Енді қандай жігіттер сіздің көңіліңізден шығады? Мен көңіліне шығатын жігіт, негізі жүрегінде иманы бар, мен жақсы сыйлайтын. Енді мен сізден сұрайын деп отырған, 25-ке дейін жүрдіңіз, мүмкін мінезіңізден шығар. Сіз мінезіңіз туралы өзіңіз айтып берсеңіз, кемшілігін, жақсылығын, және қолыңыздан не келеді, осы біздің жігітімізге айтып беріңізші. Негізі мінезім, тез ұрсып қалам, негізі. Бірақ қайттан, бір екі минутын ішінде қайттан татуласып кетем. Қаттан дай не болып кетпейм. Тез ұрысып қалған кезде енді сонда енді жаңағыдай тез ашуланып қаласыз ғой? Тез ашуланып қаламды, бірақ сразу екі минуттан қайттан сөйлесіп кетем. Сіз мынандай ұғымға қалай қарайсыз? Білмеймін, ол жаңағы мақал ма, ол мәтел ма, мен білмедім. Қайта кірер есігіңді қатты жаппа дейді.
ондай нәрсеге қалай қарайсыз? Мысалға, сіз қатты айғалап жібердіңіз де, 2 минуттан кейін сіз жаңағыдай өзіңізді ыңғайсыз сезінесіз. Ол жақсы қасиет емес қой әйел адамға. Өзіңізді өзіңіз түсейтін жөніңіз бар ғой. Да. Енді түсіп атсыз ба? Түзуге тырысамын негізі. Есіңізде болсын, ашуланшақ қыздар ер азаматтарға ұнай бермейді. Соны ескеріңіз. Енді қоятын сұрақтарыңыз бар ма? Сұрағым жоқ. Сонда біздің жігітіміз туралы ештеңе білгіңіз келмей ме? Білгенде бәрі белгілі ғой, жаңағы неден оққам. Жаңағы көріп отырсыз ғой теледидардан. Тағы білетін ештеңе жоқ па? Бір білгіңіз келетін бір нәрселер, сұрақтарыңыз. Сіздің сұрағыңыз бар ма? Сұрақ жоқ. Сұрақтарыңыз жоқ. Сұрақтарыңыз болмаса, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымызды қояйық қыздар. Қазақта мезірет деген бар. Сол туралы не білесіздер? Не ол, нені білдіреді мезірет деген? Мезірет? Мезірет. Сіз білмесеңіз, ол мезірет деген жаңағы ас алыңыз, алыңыз деп айтып отырады ғой. Соны мезірет деп атайды екен. Алыңыздар, жеңіздер, жаңағыдай ішіңіздер деп ізеттік білдіріп отырады ғой қожайындар. Жаңа қонаққа шақырған кезде соны мезірет деп атайды екен. Енді білетін боласыздар. Рахмет қыздар, бөлмелеріңізге бара беріңіздер. Анар, сізге Әнуар қаншалықты ұнады? Негізі Әнуар маған ұнамады. Негізі ұнамаған себебі мінезіміз сәйкес келмейді. Келмейтін сияқты. Ал Гүлнар ханым, Анар туралы не айтасыз? Енді келіп отқан Анар қызымыз былай ақ көңілді адам екені көрініп тұр. Мен ойлаймын, біздің жігітпен екеуі пара-пар тең сияқты. Біздің жігітке сондай бір адам керек. Иіне көнетін, жаңағы енесінің айтқанымен жүретін, неге десеңіз 25-ке келсе де әлі алдарын білмей отырған адам сияқты. Соған жаңағы біздің жігітіміз жақсы жолдас болады. Ал енді жұлдыз жорамал бойынша сәйкес келе ме? Жұлдыз жорамал бойынша келген екінші кейіпкеріміз тауешкі белгісіне жатады. Бұл жерде айтайын дегенім, енді біздің келген жігітіміздің іші жаңа айтып кеттім, бұл талқан, ол былайша сырт көзге білдірмеген менде, ал тауешкілер олардың өздерінің өмір сүретін принциптары болады. Сондықтан да егерде ол біздің тоқты сол принциптерді бұзам деп кішкене кірісіп кетсе, онда екеуі бұл талқан бұтшыт болып бір-бірімен ұрысып жиі қақтығысқа келуі мүмкін. Тоқтыларға жағу қиын екен ғой. Тоқтыларға жағу өте қиын. Негізі олар өте от жұлдызындағы ең бірінші жалындап тұрған белгі болғаннан кейін оларға көбіне көмпістеу мінезді адамдар керек. Ал енді алда үшінші қызымыз бар, соны көрейік, содан кейін барып бір жаңағы шешіміңізді қабылдайсыз ғой. Құрметті көрермендер, олай болса үшінші қызымызбен таныс болыңыздар. Экранға қарайық. Гүлдана Берік қызы, жасы 22-де, жұлдызы арыстан, руы беріш. Туған жері Атырау қаласы, мамандығы мұғалім, бойы ұзын қараторы еңбекқор азаматпен танысқысы келеді. Сәлеметсіз бе, Гүлдана? Сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Кіммен келіп отырсыз? Мен өзім жан құрбым, Сымбатпен келіп отырмын. Сіз тұрмыс құруға дайынсыз ба? Енді дайынмын деп ойлаймын. Аха. Не істеу білет, қолыңыздан не келеді? Анаңыз сізді неге үйретті? Анам ең басты үй шаруашылығына бейімдеді. Енді мақтанғаным емес, бірақ енді асханада жақсы тамақтар дайындаймын. Ал енді отбасында қанша баласыздар? Отбасында үшеуміз, үш қыз. Үш қыз, сіз қыздың? Үлкенімін. Үлкені, екі сіңліңіз бар. Жігіттердің мысалға қандай жаңағы қылықтарын жағымсыз деп есептейсіз? Мінездерін? Мінездері? Екі сөйлейтін, ашуланшақ, және шектен тым қызғаншақ, және намысы жоқ жігіттер ұнамайды. Намыссыз дейсіз ғой. Қыз балаға, жаңа қыз баланың қандай қасиетін сіз бағалайсыз? Бағалайсыз дейді. Жоғары санайсыз. Қасиеті, ашық мінезді, тұйық емес, өз-өзін қонаққа барған ұстай білетін, қызғаншақ емес. Сөйтіп ойлаймын. Сіздердің сұрақтарыңыз болмаса, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымызды қояйық қыздар. Араша деп жатады, ол не ол? Кімге араша түседі? Неге араша түседі? Араша дегеніміз бұл екі адам жанжалдасқанда, дауласқанда жандағы адамдар араша, араша деп дауыс береді. Яғни осы араша сөзінен кейін барып, ол екі адам бір-бірімен жаңа
дауласқанды дереу жана доғару керек. Араша сөз айтылмастан бұрын жанағы жанжалдасу ол қазақтың әдебінде жоқ. Сондықтан бұндай жағдай болып жатса, ол адам міндетті түрде айып беріледі олар. Бәрекелді. Жаңылмай жауап бердіңіздер. Рахмет қыздар. Бөлмелеріңізге барыңыздар. Гүлдана, Ануар, сіздің ойыңыздағы жігіт пе? Енді бір көргеннен айту қиын әрине, бірақ оны уақыт көрсетсе жатар. Дегенмен Ануар жаман жігіт емес сияқты. Ал Гүлнар ханым, Гүлдана туралы не айтасыз? Біздің Гүлданамыз өзі гүл сияқты. Өте нәзік, таза, сондай адал, кішкентай бір аялап өсіретін қыздың біреуі. Иә. Yeah. Енді біздің жігітіміз бұндай қызды аялап қасына алып жүралама, бір мінезі бір қырсығы келіп қалғанда біздің қызымызды сындырып жібереме деп мен қорыққам бір жағынан. Сондықтан да бұл қызымыз әлі кішкене өссін, бұл гүл ғой. Мен жаңағы айтқандай екінші біздің Анар деген қызды таңда деп айтар едім тағы да. Үш қыздың ішінде біреу таңдайтын болса ма? Бір-біріне лайықты сайдысы. Бір-біріне тең-теңмен дегендей. Дұрыс, енді жаңағы қызымыз сондай бір өзі әсем екен. Шын бір жақсы тәрбиесін алған ата-анасының, жаңағы анасының сүтінен дарыған бір қасиет, сондай бір жақсы қасиеттері бар екен қызымыздың. Оның талабынан сіз шыға аласыз ба? Мен енді білмеймін, екі талай. Сондықтан егер сіз таңдайтын болсаңыз, әрине біздің жаңағы екінші қызымызды таңдағаныңыз жөн шығар деп. Мен де солай айтар едім. Ал енді жұлдыз жорамал бойынша сіз не айтасыз? Мінезі қандай Гүлдананың? Бір-біріне жұлдыздары қарсы емес пе? Гүлдана негізі арыстан. Өз жаратылысында арыстандар өз сондай күн шуақты, жаңағы күн планетасының ыңғайында жүргеннен кейін олар сондай шашуын шашып, сондай күлімдеп әдемі өзінің мінезінің ашықтығыменен және айналасындағы жұртты баурап алатын қасиетімен ерекшеленеді. Міне сондай қасиеттерді бойынан байқап отырмыз. Бұл жерде енді мен арыстандарды жуас мінезді болады деп айтудан бас тартып отырмын. Әрине тәрбиесі дұрыс болғаннан кейін ол ондай мінезін жасырып отыруы мүмкін. Бірақ дегенмен де ол да мінезді болады. Бұл жерде екеуіңіз лидерлікке мен де лидер болам, мен де лидер таласпасаңыздар. Бұл жерде енді қыз бала арыстан болғаннан кейін енді сізге сіздің энергетикаңыз олардан гөрі былай басымдау болғандықтан оның үстіне сіз ер адамсыз. Әрине бұл жерде екеуіңіздің жұлдыздарыңыз жарасып кетуі мүмкін. Кез келген жігітпен былай тіл табыса алады екен, тез тіл табыса алады мінезде сондай. Бәрі жағынан керемет болып тұр. Енді мына үш қыздың ішінде егер сіздің досыңыз таңдайтын болса біреуін, сіз кімді таңда деп айтар едіңіз? Мен таңдады едім, екінші қызымыз енді сондай. Анарды? Дұрыс, мінезде дұрыс. Ауылға барса да, қайда барса да, қай қалаға барса да, қай жерге барса да, көнетін қыз сияқты. Сізге Гүлдана қалай? Қандай жақсы әсер алдыңыз? Сөйлей, адамдармен сөйлесе біледі, ашық мінезі. Өз-өзін көрсете білетін деп ойлаймын. Өзіме ұнайды. Ал Ануар, енді сіз өзіңіз таңдап та қойған шығарсыз, сондықтан жолыңыз болсын. Біз сізге тек қана жақсылық, сәттілік тілейміз. Барыңыз. Мұны құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырғандай, бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз Ануар, біздің хабар арқылы өзіне дос, болашақта үлкен махаббатқа айналады деген үміттеміз. Құттықтап қояйық. Қыздар мен жігіттер, егер сіздер бойдақ болсаңыздар, өмірден өз сүйіктеріңізді тапқыларыңыз келсе, жас ерекшеліктеріңізге қарамастан Жар-жар телеклубына қатысыңыздар. Байланыс телефондарымыз 8701-125-93-51, 8777-686-30-16. Махаббаттың асқақ жырын шырқап, жар-жар айтып той болсын. Шаңырақтарыңызда әр күн сіздерге бақыт пен қуаныш сыйласын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.
сағым болып кеттің еркем, сағыну мен күні түн. Сарқылғандай бар сезімі, сорлы жүрек дірітті. Сағым болып кеттің еркем, сағыну мен күні түн. Сарқылғандай бар сезімі, сорлы жүрек дірітті. Жыламауға көнбейді, сезім сырын жиялады, кетсең дағы сенбейді. Өтті күндер сымырады, білем қайта келмейді. Демім іштей сығылады, кеудемді мұң кернейді.